Ұлтсаулығын нығайту үшін кешенді шараларда қолға алып, халықты әлеуметтік қолдау жүйесін жаңғырту керек. Президент халыққа жолдауында осылай дегені белгілі. Яғни, биыл денсаулық сақтау саласына бюджеттен 3,3 триллион теңге қаржы бөлінді, бірақ оның нәтижесі әлі көрініп жатқан жоқ. Ал медицина саласының сарапшылары медицина сапасын көтеру және пациент қауіпсіздігін қамтамасыз ету қажет деп отыр. Бұл туралы Астанада өткен халықаралық конференция барысында айтылды, ал айтулы шараның бас қасында болған тілшіміз Айнұр Қуатқызы студияға келіп, толығырақ шолу жасауға дайын отыр. Айнұр, кеш жарық. Иә, сонымен бүгін емделушінің қауіпсіздігі күні ғой, иә? Елімізде ем алушыларға қазір дұрыс күтім жасалып жатыр ма? Иә, рахмет, Арман Малтайұлы. Жалпы салаға бөлінген қыруар қаржы қаржыны жоғарыда өзіңіз айттыңыз. Науқастарға мемлекет кепілдік берген қызметтерді ақылы негізде алуды, немесе бірнеше ай бойы кезек күтуді ұсыну жайттары аз емес. Бұл жайтты президент өз жолдауында да айтқан болатын, яғни бір-біріне байланысы жоқ ондаған бағдарлама мен ақпараттар базасы көпшілікті әбігерге салды. Сондай-ақ осы тұста мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегін келтіргім келіп отыр. Әлемде науқастарға дұрыс күтім көрсетілмегендіктен көп олардың 10% келеңсіз жайттарға тап болады екен. Амбулаториялық жағдайда 10 науқастың 4-і дәрігердің қателігінен зардап шегіп, денсаулығымен сыналып жатады. Мамандар мұндай тәуекелдердің алдын алу және келеңсіз жайттарды барынша азайтуға шақырып отыр. Сондай-ақ дәрігердің адам емдеудің орнына қағаз толтырып уақыт өткізетінін естіп жатырмыз. Президент тапсырмасына сай бұл проблема енді түбегейлі шешілетін болды. Яғни бірыңғай медициналық ақпараттық жүйе құрылады. Бұл қарапайым емделушінің жағдайына қарай жасалып отыр десек те болады. Енді осы тұста сізді сұрағыңыз болса. Жалпы мына науқастардың қауіпсіздігі туралы сөз қозғап отырмыз ғой. Енді осы жерде сұрағым келіп отырғаны, мына науқастардың қауіпсіздігі бірінші кезекте әрине жаңа медициналық мекемелердің қызметіне байланысты. Осы орайда медициналық мекемелердің қызметі қазір қаншалықты? Осыдан біраз уақыт бұрын сала министрі Ақмарал Әлназарова еліміздегі бірқатар емдеу нысандарының тозып кеткенін айтқан болатын. Бүгінде медициналық нысандарды заманауи жабдықтармен жарақтандыру және күрделі жөндеу жұмыстары жалғасып жатыр. Денсаулық сақтау инфрақұрылымы цифрлық картасы әзірленеді, ал халықаралық сарапшылар еліміздегі медициналық мекемелердің тек 55% ұлттық аккредиттеу орталығынан өткенін айтып отыр. Бұдан бөлек халықаралық бағалау деген бар, яғни бүгінде әлемдік GCI стандартының бағалауынан еліміздегі тек 9 медициналық ұйым сәтті өткен екен. Біздің медицина мекемелерін сапалы медициналық көмекті көрсету үшін олар бір неден өту керек. Аккредитация дейді. Ол байысқанда сырттан көз бұл мекемеге. Маманы қандай, ол сол ғимараты қандай, ішіндегі жабдықтары қандай, жазып беретін дәрілердің сапасы қандай деген. Біздің жүйеге сырттан қарау. Біз өзіміз іш жағынан қараймыз деп көп нәрсені көрмейміз. Ал мына мамандар, эксперттер соны қарап, одан кейін мына дүниежүзілік деңгейдегі бағдарламалар енгізіп, соны үйреніп, ол ең бірінші сол мекемеге пайдалы. Науқастың қауіпсіздігіне байланысты тағы бір айта кетерлігі, еліміздегі онкологиялық қызметтің тарифі 20%-ға төмендеді. Өткен жылы азаматтарды емдеуге бөлінген 30 миллиард теңгеден астам қаржы екінші деңгейлі банктердегі медициналық ұйымдардың шотына аударылды. Қазірде бюджет әрбір теңгесін оңтайлы пайдалану шаралары қабылданып жатыр. Мәселен, қаражатты орынсыз пайдалануға жол берген адамдар жауапқа тартылады. Бәрі бақылауда, сонымен қатар қазір медициналық ақпараттық жүйелер дәрілік заттарды есепке алу саясаты пысықталып жатыр. Мендегі бары осы, сізге рахмет. Иә, Айнұр, сізге де рахмет. Шолуыңызға құрметті көрермен қауым, естеріңізге сала кетейік. Шолу жасаған тілшіміз Айнұр Қуатқызы.